Жыл сайын еліміз бойынша бас пен мойын қателесігіне шалдыққан 1700-ді адам тіркелді. Олардың көбі кеселдің 3-4 сатысына жеткенде барып, онколог мамандарға жүгінеді. Сондықтан науқастар арасында өлімшітім көбеюде. 2 жыл бұрын Европаның бас пен мойын зерттеушілер қауымдастығынан мүше болған қазақстандық орталық бүгінде дерттің алдын алу шарасынан баса назар аудара бастады. Сол себепті Ресей мен Қазақстанның мамандары лор және тіс дәрігерлеріне онкологиялық аурудың алғашқы белгілерін анықтау жолдарын егжей-тегжейлі үйретпек. Сондай-ақ онкологиялық аурудың алдын алу мақсатында Алматы, Қарағанды, Өскемен және Астана қалаларында 1 тамыз бен 23 қыркүйек аралығында кез келген адам тексеруден тегін өте алады. Ол үшін 8-800-080-50-58 нөміріне қоңырау шалып тіркелуіңіз керек. Пациент он один, а нас много. Науқас біреу, ал біз көппіз. Мәселен, адамның басындағы дертке 9 дәрігер 9 түрлі пікір айтады. Біздің бұл шараны ұйымдастырудағы басты мақсатымыз сол, осы мамандардың жұмысын біріктіріп, онкологиялық аурудың алдын алу. Бұл ретте ұжымдық консилиумда пациентке ең тиімді емдік жолды таңдау өте маңызды.